Сәлем достар, бүгін сіздерге больничный листті қалай есептеу туралы ақпаратты бере кетейін. Яғни 2025 жылды бізде МРП 3932 теңгеде бекітілді. Максимальный размер больничный листі 25 МРП-дан аспайтын сумманы беретін боламыз. Хоть сіз бір ай больничныйда болыңыз, хоть сіз 15 күн, хоть 20 күн болсын, 25 МРП-дан аспайтын сумманы береміз. Яғни 25 МРП дегеніміз 98.300 теңге. 3932-ні көбейтесіз 25-ке, сонда 98.300 теңге болады. Енді бір сотрудникті есептеп көрейік. Немесе өзіңіз науқастанып қалсаңыз, осымен есептейтін боласыз, өзіңіздің фактически есебіңіз болады. Яғни біздің науқас 8 майдан бастап 15 май аралығына дейін ауырып қалды деп есептелік. Яғни бұл күніміздің барлығы 8 күн болады, е? 1 күн, 2 күн, 3 күн, 4 күн, 5 күн, 6, 7, 8 күн болады. Бірақ біз 8 күнді алмаймыз. Яғни 2 демалыс күн бар, оны 11-ін алып тастағанда бізде 6 күн қалады, 8-ден 2-ні алып тастағанда. Және де біз бір жылдық неше күн жұмыс жасады, соны теретін боламыз. Яғни май айында 20 рабочий күн болса, 20 рабочий күн ол кісі дұрыс фактически жасады. Яғни барлығында да ол кісі толық жасады. Минимальный зарплатасы 350 мың деп есептелік жобамен. Яғни 4.200.000 мың ол кісі бір жылда алған суммасы болып есептейміз. Енді біз бір күндік орташа зарплатын есептеу үшін мен сізге осылай көрсетейін. 4.200.000-ді бөлеміз 247-ге, яғни 17.004 теңге біз мынау бір күндік орташа жалақымыз болып есептелінеді. Яғни размер МРП біз 3932 деп мына жерде айтылды, е? Енді осы 6 күн дедік қой, біз 2 күнді алып тастаймыз, демалыс күні, общий 8 күн, бірақ 2 күнді алып тастаймыз. Сонда бізде 6 күн болады. Яғни 17.004 теңгені көбейтеміз. 6 күнге көбейткенде бізде міне көрсетіліп тұр, 102.024 теңге шығады. Но біз 102.024 теңгені бермейміз. Жаңағыдай төмендегіде жоғарыдағыдай айтқандай 98.300 теңге біз сіздің қолыңызға беретін боламыз. Яғни сіздің есеп шотыңызға осы 98.300 теңгені больничный суммаңызда аударып береді. Егер де сізге пайдалы ақпарат берген болсамыз, менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.